30 жылдан соң Алматыда орташа температура 2 градусқа көтеріледі. Бұл синоптик мамандардың болжамы. Ғалымдардың бір тобы бұл жаһандық жылынудың әсері десе, енді бірі адам қолмен жасалған өзгеріс дейді. Қоршаған ортадағы өзгерістер туралы тілші бейне материалында. Алматылықтар биыл шілденің шіліңгір ыстығын анық сезінді. Аптап ыстық, денсаулығы жоқ егде кісілер тұрмақ, 12 мүшесі сау адамға ауыр тиюде. Термометр көрсеткіші 40 градусқа жақындағанмен мамандар мұны аномальды ыстыққа жатпайтынын ескертті. Дегенмен уақыт өткен сайын температураның көтеріліп келе жатқанын мамандар жоққа шығармайды. 70-ші жылдардың ортасынан бастап, климаттың жылыну жылдамдығының артқанын байқауға болады. Мәселен, 19-ші ғасырдың аяғынан бастап алсақ, 10 жылда 0,2 градусқа жоғарыласа, ал қазір бұл 2 есеге, яғни 10 жылда 0,145 градусқа көтерілген. Бұл өте үлкен өзгеріс. Мұндай өзгерістер желтоқсан мен қаңтар айынан басқа жылдың барлық айында болып тұрады. Өткен ғасырдың соңынан бастап температураның барлық көрсеткіштері өзгерген. Көктемде ылғалдылығы артып, жауын шашын көбейген. Мұның бәрі жаһандық жылынудың әсері дейді мамандар. Ал 21-ші ғасырда Алматыда орташа температура тағы 2 градусқа көтеріледі. Мұздықтардың еріп, теңіз деңгейінің көтерілуі және қуаң даланың көбеюіне адамдардың өзі кінәлі деп санайды ғалымдардың бір тобы. Бірақ мұны әсер етуші фактор ретінде ғана қарастырған жөн дейді география ғылымдарының докторы Амангелді Сқақов. Оно не является таким существенным, которое... Оны жоққа шығаруға болмайды, алайда нақты фактор ретінде қарастырудың қажеті жоқ. Табиғи құбылыс болатын естен шығармауымыз керек. Егер парниктік газдың әсері туралы айтатын болсақ, мысалы мұхиттың немесе вулкандардың әсері кейбір ірі кәсіпорындардың әсерінен әлдеқайда күшті. Ғаламдық жылыну жақындап келеді деп дабыл қаққанмен адамда оған тосқауыл болар күш жоқ дейді ғалым. Себебі ол табиғи құбылыс. Тек қоршаған ортаның ластануына жол бермей, зиянды қалдықтардың таралмауын қадағалау керек. Гүлжан Көленқызы, Александра Салмина, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматы.